Исан Мусас, Ширда Йоан Кларша, Гарлаша, студия Далилия Гатина, Алготова, Койбер, Темлар Турунда. Койнар хам солқын су, электрогаз, хам жылту үшін көбірек түлерге тұры келешек. 1 декабрда Россияда тарифларға индексация була. Грипп йоқынлаша, ауру болар организмына нешік зиян кетірге мүмкен, хам оннан нешік соқланып қолырға. Старт ихтибар ұшобыз сөзі қобат юғарыға үрмелеген тұра коммуналь қызметлер үшін бейелер турында бора. Хәм бұл инді юлға икінші топқыр. 1 декабрда Россияда тарифларға индексация була. Койнар хәм солқын су, электр, газ хәм жылыту үшін көбірек түлерге туры келешек. Өзгерішлер турында тұлырақ біздің материалда сүйлейшек біз. Квитанциядағы сонарға яңа көніккенгіне едік. Енеден хақлар арта деп зорлана Ешәни Ольга Ефремова. Бүгін ұлтырақ коммуналь қызметлер үшін көп мәтулерге туры келешегін санау білен мәшғул. Тарифлар арту сәбәплі қайбір әйбірләні сатып алудан баш тартырға туры келешек. Самая затратная строка в квитанции за ЖКХ – это отопление. И вот буквально недавно, летом, повысились тарифы на 9%, это почти 200 рублей. А сейчас… Говорят, снова повысится, опять на 9%, это в сумме почти 20%. Это мы в самые холодные месяцы почти на 1000 будем больше платить, что ли? Әбет тұрақ коммуналь қызметлер үшін тарифлар ағымдағы елінің 1 июлінде артты. 2023 елға қадар бірнінде өзгәрішлерді болырға тиеш түгіледі. Шылық уақытта республика тарифлар бойынша дәулет комитеті хәр шахарда көп мәтулерге кереклігін әзірләген. Шалыда ішерге яраклы су бәйәсі 2 сум 30 тиынға артышақ. Ташландық суларына ағызу үшін 20 сум 42 тиын түлерге туры келешек. Жылылық энергиясы бойынша өсеш 9% тәшкіл етешек. Платим 7-8 тысяч, это для нас довольно много. Ну, сложно представить, какие суммы будут уже с учетом повышения. Я думаю, будет достаточно дорого даже для хорошо зарабатывающей семьи, потому что и так цены высокие. Я считаю, что тарифы очень высокие в нашем городе, вообще неадекватно высокие. Но я не думаю, что что-то изменится. В Чанлах эта ситуация происходит уже там на протяжении многих лет. Илнің иқтисады өсеш министерлігі индексациясының не үшін 2025 елінің 1 июлінден ағымдағы елінің 1 декабріне көшерілуін аңлатты. Бұл тұрақ коммуналь қожалық структурасының үзіліксіз үшләуін тәйімін ету, шылай оқ жылылық трассаларын, күсу өткәргішлеріне қан башқа объектларына ремонтлау зарурлығына бәйлі. Келесі индексация 2024 елда, яғни ел ярымнан сыңына болыр деп планлаштырыла. Озилә Шеймөхәмәтова, Эльмира Ғайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалықлар. Әгер сізді бір шетірген проблемығыз, есе шатлықлы хабарығыз болса, біздің редакцияның Койнар үлімті телефонын ашолтыратығы селі 1-31-31 номері тәулік бұйына үшлей. Хабарларығызны WhatsApp ошада юлый оласы, сұфоты хам видеоларығызны 8-939-301-31-31 номері бұйынша күтіп қалабыз. Гриптан прививка ясату үшін жиңдерні сызғанырға туры келем. Несігізге түшіребіз, шығарылышларының бірсінде біз Йор Шолыда грипнің 1-ші ұшырақлары шол есептен дұңғыз гриппы да тіркәлеу тұрында сүйләген едік. Қорқыныш янаған түркімді үлкен ештегі кішілер шолайық балалар да бар. Баланы нешек сақларған бұл хақта толырақ біздің материалда. Лейсен Минахметова бір ешлік Риананың әнесі. Шәхәрдәші бісізлерінше ол хәр вақыт прививкаларыны вақытында ясатырға тұрша. Мұндай прививкаларының кемшіліклері юқ деп соны ол. Біз бәлекей вақыттан ұғынды бүтін прививкаларында ясап барамыз. Хәр вақыт барысында қолдырғаны біз юқ. Біздің баланың сәлеметлігі біздің үшін бек мұхим. Грипп ұлылар үшін де балалар организм үшін де қорқыныш деп белгілейді табиптар. Мұнан тыш кешірілген ауру фондында балаларда жолқынсынулар барлыққа келерге мүмкін. Өзек нерв, жүрек қан тамырлары һәм сулыш системаларының зиян көруі ықтимал. Бұл инвалидлыққа яки өлімге қадар кетерге мүмкін деп кесетті табиптар. У нас в поликлинике имеется вакцина от гриппа Ультрикс Квадри в достаточном количестве. Данная вакцина рекомендуется уже детям 6-месячного возраста. 6 месяцев до 3 лет она проводится двукратно с интервалом 1 месяц. После 3 лет вакцина вводится однократно. Уже защитные титры антител формируются через 12 дней. То есть уже вакцина через 12 дней начинает работать и защищает ребенка от инфекции. Грипқа қоршы вакцинаны барлық балалар шифаханаларында, шулай оқ шахарның балалар бақшаларында һәм мәктәпләрдә ясатырға мүмкін. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалықлар.
Йоршоулы күннен күн матурая бара. Яңа ел бәйрәмнәренә әзерлек тулы көченә дәвам итә. Әйтик, 38-нче комплекста яшәүчеләр үз ишегалларын бизәргә керешкән инде. Толырақ мәгълүмәт хәбәрчебез сюжетында. 38-нче комплекс ишек алдында яңа ел бәйрәмнәренә тиздән старт биреләчәк. Монда шыршы бизи башлаганнар. 12 метрлы яшел гүзәлне төсле утлар шыршы уенчыклары белән бизәгәннәр. Балалар үзләренең яраткан уенчыкларын чыгара башладылар. 1 декабрьдә без инде бизәп бетерәчәкбез һәм сафка тапшырачакбыз ел көне. 38-нче комплекста яшәүчеләр өчен шыршы бизе уенды күркәм традицияга әверелгән. Әммә быел ул тагын да тәэсирлерәк. Анда ишек алдында утыртылган тере шыршы бизәлә. Бик та яхшы, матур булды. Менә бөтен подъездендә шундый тере ёлкалар утыргач безгә бик та ошый инде. Шыршы үз утларын инде 1 декабрьда кабызачак. Ике атнадан ашылу тантанасы булачак. Анда шалыларны концерт программасы көтә. Төп кунаклар Кыш бабай һәм Кар кызы булачак. Ә балалар өчен күңелле стартлар һәйлән бәйлән була. Шара салют белән тәмамланачак. Төп шыршыны ашу исә 23 декабрьдә шәһәрнең Азатлык мәйданында узачак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Сергей Вилданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Премьера. Галимҗан Ибраһимовның Алмашуар әсәре буенча эшләнгән Торлан фильмы 2022 елның декабрь аеннан кинотеатрларда. Яш чикләве 6+. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8-919-626-3070. Женщины слишком долго помнят неподаренные розы. Закажи незабываемый букет в магазине «Цветочный дом». Наш адрес – проспект Мусы Джалиля, 46Б, остановка ДК «Энергетик». Мы работаем круглосуточно. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3 тысячи рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Дом кухни. 1000 квадратных метров стильных, функциональных и удобных кухонь. Огромный выбор столов и стульев. Дом кухни. Вся мебель для кухни в одном месте.